Бұл мектеп Ақжар ауылындағы екінші білім ордасы. Үш қабатты зәулім мектеп 320 балаға арналған. Білім күні мұнда облыс әкімі Архимед Мұхамбетов келіп, оқушылар мен мұғалімдері мерекемен құттықтады. Мектеп табалдырығын аттаған бүлдіршіндерге сәт сапар тіледі. Жаңа еңсесі биік білім ордасы осы Ақжар екі ауыл тұрғындарына қуаныш сыйласын деп айтқым келеді. Баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға береке мен молшылық тілеймін. Тек қана амандықта осылай жақсы шараларда жүзе берейік. Қоныстарыңыз, қуаныштарыңыз құтты болсын. Кейін жаңа мектептің лентасы қиылды. Білім күні пайдалануға берілген Ақжар 2 елді мекеніндегі нөмірі 49-шы орта мектептің іші кең де жайлы. Мұнда 150 орында асхана, шағын футбол, волейбол, баскетболға арналған спорт залы, 150 орындық мәжіліс залы бар. Сонымен қатар компьютер, лингафон кабинеттері, ағаш шеберханасы қарастырылған. Білім ордасын салуға республикалық трансферттен 421 миллион теңге бөлінді. Бірінші класқа қазіргі таңда 65 оқушы келіп отыр, мұғалім жеткілікті осы таңда. Қазір біздің мектебімізде 9-шы, 5-ші, 9-шы класты бәрін қосқан уақытта 400 бала мектепке тартылып отыр осы күні. Ендігі қойылар талап оқу, білім алу, азамат атану. Балалар бұл жауапкершілікті сезінеді. Әрі жаңа оқу жылында жаңа мектептің алғашқы оқушылары атанғанына бәрі қуанышты. Ата-аналарда балаларының кеңде жайлы ғимаратта еш алаңсыз білім аларына сенеді. Немерелерімнің бәрі ана мектепке қатынап, қардан неден қиыншылықты көрді. Енді мына мектеп үйімнің жанында. Өте қуаныштымын. Осы мектеп ашылғалы еш ұйықтамай күтіп жүрмін осы мектепті. Осы мектеп маған ұнайды. Жақыннан жаңа мектеп ашылғанына қуаныштымын. Енді осы Ақжар екі ауданында білмес екі мектеп бар. Соған қуанамын. Баяғыда алыс болтанамын деп. Енді мынау жақын күшті. Осыған оқым келді. 45-ші мектеп күшті, бірақ та 49-ші да күшті болады. Мен енді оқушы 49-ші мектепке келіп тұрмын. Соңғы үш жылда облысымызда білім беру саласына бөлінген қаржы 20%-ға көбейген, сөйтіп 55 миллиард 200 миллион теңге жұмсалды. Осы уақыт аралығында 32 мектеп пайдалануға берілді. Облыс әкімі Архимед Мұхамбетовтің айтуынша, құлағалы тұрған 15 мектептің мәселесі түбегейлі шешілген. Биыл облыста 17 білім ордасы салынса, 68 мектепке күрделі жөндеу жасалды. Алтынай Сағындықова, Қанат Таспағанбетов, Тәулік.